16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей өздеріңізбен бірге маңызды мәселе бағдарламасында бұл жолы еріншектік тақырыбын тілге тиек етіп отырмыз. Еріншектіктің шығу себептері қандай? Оның адамның жеке басы мен қоғамға тигізер залалдар қандай? Шығу себептері неде? Және онымен қалай күресуге болады? Мінекей бүгінгі бағдарламамызда осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Олай болса, студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек. Алматы қаласы Әл-Мәдина мешітінің бас имамы Бақытжан Жаңбырбайұлы және ақын Саят Қамшыгер ағаларымыз бүгін қонақта. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Уалейкум ассалам, рахматуллах. Олай болса, сұхбатымызды бастасақ, Бақытжан, алғашқы сұхбат сұрақ өзіңізге. Жалпы жалқаулық дегеніміз не? Оған бір анықтама беріп алсақ. Жалпы енді жалқаулық деген нәрсе адамзаттың бойында бар нәрсе. Еріншектік жалқаулық. Ол жаман қасиет. Адамның мойнын жұмысқа жарып бергізбейтін, еріншектік, бойкүйездік, енжарлық, кежірлік бұл осы адамның бойында болса, міне осыны жалқаулық деп айтсақ болады. Жалпы жалқаулық кез келген адамның бойында болуы мүмкін дерт қой, иә? Иә. Барлық адамның бойында болуы мүмкін дерт, өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзі көптеген дұғаларында осы Аллаһым мені әлсіздіктен және жалқаулықтан сақта, маған соған төтеп беруге күш қуат бер деп Аллаға жалбарынған. Демек пайғамбарымыздың өзі осылай дұға қылатын болса, қылған болса, бұл адамның барлығында кездеседі деген нәрсе. Саят, өзіңізде пікір білдіріп отырсаңыз, жалпы тарихты парақтайтын болсақ, біз өткен дәуірге көз жолатын болсақ, ата-бабаларымызға қарай отырып және қазіргі уақытқа қарай отырып, қай уақытта белсендірек болды деп айта аламыз? Жалпы біздің өмірімізде, тарихымызда мынау көбіне жаугершілік замандарды қарасаңыз, халық үнемі қиындықта жүргендіктен, үнемі шапқыншылықты көргендіктен сол кезде өте қатты белсенді болған екен. Елді тез қорғауға жиналған, бірлікті, ынтымақты ойлаған, түске дейін ұйықтауды ұмытқан, тіпті ерлеріміз етігімен су кешіп жүріп, елін қорғап жүріп, тіпті бала-шағасына да уақыт тауып, елді де қорғап, барлығына сондай бір уақытын арнай білген екен. Ал енді қазіргі көп ақылдылар, психологтар, ғалымдар айтып жатады. Адам баласы үнемі аш жүру керек дейді. Егер тоқшылық басса адамды, онда енжар, керенау, жалқау, еріншек бола бастайды дейді. Ал аш жүрген адам үнемі ойды жалғап отырады. Қатты тойып тамақ жеуге неғып тұр ғой, сонда? Иә, себебі ол оның ойына түрлі нәрселер, жақсы ойлар келе бастайды. Сол идеяны жүзеге асыруға тырысады, еңбектенеді, ізденеді, алдыға қарай ұмтылады. Енді ол өмірде де былай көрінеді. Қатты жаңағы қарның тойып қалған кезде әрбір адам бойында болатын нәрсе ғой, ұйқы басады. Ұйқы басқаннан кейін тағы кішкене жата тұрайын дейді адам. Бүгінгі істейтін нәрсесін ертеңге ысырады, ертеңгі істейтін нәрсесін одан қарай ысыра түседі. Ал не ғұрлым адам сергек жүрсе, әрине ол жұмысты бүгін бітіретін нәрсені бүгін бітіруге тырысады, жоспарлы түрде соны аяқтауға тырысады. Бір кісі айтыпты ғой, қатты жұмыс істегім келіп тұр, сәл ұйықтап алсам кететін шығар деп айтады. Сол сияқты мына әртүрлі дерттері бар ғой. Тұмау мысалы адамнан адамға жұғады, жаңағы жөтелсе болды, ол ауа арқылы жұғады. Сол секілді жалқаулық та жұға ма адамға? Жалпы енді жалқаулықты да жұғады деп айтсақ болады. Өйткені мысалға адам ортасына қарай бейімделеді ғой. Ортасына қарай бейімделеді. Анау пайғамбарымыздың хадисінде де келеді. Күллі мәулидің юляду аля фатратил ислам. Әрбір туылған бала туылған кезде мұсылман болып туылады. Бірақ оның әкешесі оны яхуди не насрани қылады. Яғни тәрбиелейді, тәрбиеге байланысты. Ал енді егер отбасыда жаңағы ата-анасынан дұрыс тәрбие көрмесе, ата-анасы егер жақсы еңбекқор болса, жаңа түрлі еңбекпен баулып отырса, бала да сол әкешесі секілді, өзінің бауырлары секілді қоршаған ортасына бейімделіп, ол да талпынып, мен де істеуім керек екен ғой деген ода ой пайда болады. Ал енді барлығы жаңағыдай болса, жалқау болса, еріншек болса,
Онда бұл кәдімгі осы қарапайым бәрімізде бар нәрсе екен ғой деген секілді, ода сондай нәрсе қалыптасуы мүмкін. Сосын адам баласы жаңағы өзінің жүрген ортасын сөз керек. Ең жар жалқау адамдардан аулақ болып, керісінше мынау істе белсенді адамдармен бірге жүруге тырысу керек. Мынау жақсы мен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа, жаман мен жолдас болсаң, қаларсың ұятқа деген секілді. Бұл жаман мен жолдас болу, жалқау адаммен жолдас болу. Бұл барлығы қоғам осындай екен деген түсінікте қалып ол адам. Сол еріншектік оған әдет болып қалуы мүмкін. Ал тұмау сияқты жұғат дегенге мен де келісем. Себебі бір кішкентай ғана құмалақ бір қарын майды шірітеді ғой. Сол сияқты бір адам бойындағы енжарлық, еріншектік басқа адамдарды бұзуы мүмкін. Себебі бір екі әріптесті қатар алайық. Біреу жұмысқа өте жақсы, жауапты қарайды, екіншісі бітті айлығым жүріп жатыр ғой, таңертеңнен кешке дейін отырсам болды, бірақ іс бітірмей отыра беретін адам болуы мүмкін. Бірақ түптің түбінде егер ана төңірегіндегі адамдардың рухы әлсіз болса, ерік жігері әлсіз болса, ана адамға еріп кетуі мүмкін. Себебі ол да сондай еріншек болып отырса да, жұмыс атқармаса да, солармен бірдей айлық алып отыр. Немесе солармен бірдей жұмыс істеген адам сияқты болып отыр. Бірақ ол ерінгеннен жұмыс атқармай отыр. Бірақ төңірегіне ол вирус сияқты жұқпалы нәрсе. Себебі басқа біздің бәріміздің нәпсіміз бар ғой. Анау да солай отыр, үндемей отыр ғой деген сияқты нәрсе. Әрине бәріміз пенде болғаннан кейін ойымызға күдіктер, сұрақтар келе бастайды. Ол түптің-түбінде адамды бұзатын нәрсе деп ойлаймын. Егер ана адамдардың рухы мықты болса, ана адамды әрине түзеп алады. Керісінше мықты болып, жаңағы әрсізді түзеп отырса, сол абырой болар еді. Осы мәселеде ағамыз айтып отқандай. Бүгін бір мешітімізге жұма намаздан кейін бір бауырымыз келді. Өзі кәсіпкер екен. Сосын мен бір сұрақтарым бар деді. Сосын жаңа жұмыс бабы бойынша. Өзі бәрі намазханның жігіттері екен. Сонда бір арасында жұмыс маманы екен, бірақ жұмыста кейде сол өзінің істеген ісін бұлданып, кейде келмей қалады екен жұмысқа. Сосын енді келмеген күндеріне ақысын қияйын десе, енді анау жақсы маман. Бірақ сол енді бір жағынан намазхан ғой, мұсылман бауырымыз ғой, енді осыған бала бір екі-үш күнде бала не алмай қояйыншы, осының айлығынан қысқартпай қояйын деп оған бір жақсылық жасасам дейді. Ол басқа бір жұмысшыларға барып, міне көрдің бе, мен жұмыс істемесем де мен айлығымды аламын, мен айлығымды алып отырмын деп басқа жұмысшыларыма кері әсер беріпті дейді. Сөйтіп олар маған келіп, неге бізге келгенде жаңағы нені ұстанасыз, жаңағы біздің айлығымыздан қысқартасыз да, неге ол кісіге ондай жасап жатсыз? Неге жүрмейін ба деген секілді жұмысшылардың арасында да түсінбеушілік болып жатыр. Осыны қалай шешсем болады? Мен оған жақсылық ойлап едім, бірақ маған ол жамандық болып, таяқ болып тиді деп жаңа келіп кеңес сұрады да. Бүгін. Қандай керек. Иә, кеңес осы сіз сияқты. Қазір барлық еліміздегі 3000-ға жуық мешіттің есігі Аллаға шүкір айқара ашық. Өздеріңіз сияқты имамдар енді қал қадірінше ақыл кеңесін беріп жатыр ғой. Абай атамыз да осы еріншектікке байланысты бір жақсы түйінді ойларын білдіріп кеткен секілді, соны бір еске түсіре отырсақ. Абай атамыз шынында да бұл жалқаулыққа, еріншектікке көп тоқталған екен. Өлеңдерінде де, қара сөздерінде де сабырсыз, арсыз, еріншек, көрсе қызар, жалмауыз, сорлы қазақ сол үшін алты баққан алауыз деген шумағын алып қарасақ, сабырсыздан кейін еріншекті айтып тұр. Одан кейін міне арсыздықты айтып тұр. Бұл нәрсе әрине адамды бұзатын, өте бір тығырыққа тірейтін қасиеттер. Тіпті анау бес дұшпанмен бес асыл істі анықтайтын өлеңде де өтірік өсек, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз деп жатады. Осының ішінде де еріншектік жалқаулыққа тоқталып отыр. Бұл әрине адам бойында болса, бұл енді адам шынында да сөзсіз бұзатын, тығырыққа тірейтін нәрселер. Сондықтан ең нәпсімен күрес ол ең басты жихат қой біздің. Сол сияқты бойымыздағы осындай керенау қылықтарды, жаман мінездерді бойымыздан қашанда қуып жүруіміз керек, сергек жүруіміз керек. Абай атамыз алтыншы қара сөзінде де, үшінші қара сөзінде де, жалпы біраз қара сөздерінде де осыны айтып отырады. Мен бағана қарап отырсам айтады, өзің тірі болсаң да көкірегің өлі болса, адал еңбекпен ерінбей жүріп мал табуға жігер қыла алмайсың дейді. Егер өзіміз тірі болғанымызбен жүрегіміз өлі болса, иманымыз әлсіз болса, әрине ол
Біз алдыға қайрат қыла алмаймыз, жігер қылып, намыстанып, талпына алмаймыз. Және осы алтыншы қара сөзінде айтады, кеселді жалқау қылжақпас, әзір тамақ, әзір ас, сыртың пысық, ішің лас, артын ойлап ұялмас дейді. Осында да кеселді жалқау деп бірінші кезекте айтып отыр. Жалқауды мен кеселмен теңестіріп отыр. Біз және жоғарыда айтқанымыздай, вируспен бірдей, ол жұғады адамға. Құндайдың құлақ болса, барлығын айтып кеткен екен ғой жалпы атамыз. Және үшінші қара сөзінде бір өте жақсы сөз айтады. Әрбір жалқау кісі қорқақ қайратсыз тартады дейді. Әрбір қайратсыз қорқақ мақтаншақ келеді. Әрбір мақтаншақ қорқақ ақылсыз надан келеді дейді. Сонда бұның барлығының надан, ақылсыз, түрлі қайратсыз қорқақ мақтаншақ болуымыздың басты себебі қарасаңыз осы жалқаулықтан бастау алып тұр. Сондай ақ еріншектік күллі дүниедегі өнердің дұшпаны дейді ғой. Талапсыздық, жігерсіздік, ұятсыздық, кедейлік бәрі осыдан шығады деген екен Абай атамыз. Енді Бақытжан, кейде мына кей кісілердің жаңағы жұмысының бір жүрмей жатуы, кәсібінің алға баспай жатуы, немесе бір жоспарының бір жүйесіздікке ұшырауын ол өзінің бір еріншектігінен емес, бір сыртқы ортадан басқа жақтан көретін секілді. Осының себебі не дейді ойлайсыз? Жалпы енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде келеді. Әл-муъминул қауийун ахаббу иляллахи минал муъминид даиф дейді. Әлді күшті мұсылман, яғни күшті мұмин әлсіз мұминнен қарағанда Аллаға сүйкімді әрі жақсырақ дейді. Бірақ екеуінде де қайыр бар дейді. Енді әлбетте мұсылман адамды күшті болуды, қуатты болуды кәсіпте де, қай жанан алып қалды, білімде де, қай салада болмасын, қуатты күшті болғанын Алла Тағала жақсы көреді екен. Енді бізде болады, мысалға, сол жаңа хадистің жалғасында келеді. Жаңағы басыңа бір не келген кезде, бір жұмысың болмай қалған кезде, немесе басыңа бір қиыншылық түскен кезде, Алланың бір сынағы түскен кезде, қап деп айтушы болма дейді. Мен былай істегенімде, былай істегенімде, былай болатын еді. Деп айтушы болма, ұйлай айтсаң, шайтанға жол ашасың. Қадараллаху мәшаа фааля. Алла Тағала нені қалаған болса, сол болды деп айт. Және болашаққа жігерленіп, сол жұмысын ары қарай жалғастыр дегендей Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өсиет айтады. Енді біз жаңағы өмірдегі сәтсіздіктеріміздің бәрін әркімнен көре беретін болсақ, онда біз жаңағы өзіміздің ісімізге емес, жаңағы сол өзіміздегі кемшілікті басқа адамдардан көрген секілді болып қаламыз. Сол үшін ол сәтсіздік болады. Ол үнемі адам жұмыс деген кезде ол алға баса береді деген сөз болмайды. Жаңағы Құранда Алла Тағала инна мағал үсір юсра. Әрбір қиындықтың артында жеңілдік бар дейді. Сол енді қиындық бар екен, мен осы қиындықтан сүрініп қалдым деп оны басқа біреуден көріп, оны басқа біреуді айыптағаннан көрі, қиындықтан кейін Алланың жеңілдігі әлі міндетті түрде келетіндігін Алла Тағала өзі уәде беріп жатыр. Сол үшін қиындықтан қорықпау керек, алға қарай ұмтылып жұмыс істеу керек. Ақын ағамыз, әріптесіміз Дәулетбек Байтұрсынұлы деген ақын ағамыздың бір өлеңі есімде. Оның өлеңі жақсылық көрсем Алладан, жамандық көрсем өзімнен деп басталады. Шынында да Құранның аяты. Еріншектік, жалқаулық барлығы сол бізді орға жығатын нәрселер. Дәулетбек ағамыз енді сол Құран ақиқаттарын қазір жыр тіліне, өлең тіліне, сол арқылы халыққа жеткізуге міне осылай еңбектенген екен. Рахмет. Енді жалпы біз кімнен үлгі аламыз дегенде, жалпы пайғамбарымыздан, жалпы пайғамбарлардан үлгі аламыз. Сонда айтады ғой, жаңа пайғамбарлардың өзі тақуа болғанымен, елге насихатын айтқанымен өздері былайша айтқанда үйде жұмыссыз отырған жоқ дейді ғой. Кәсіп істеген. Кәсіп істеген, жаңа қой баққан дейді. Саудамен айналысқан деп айтады. Саудамен айналысқан дейді. Осы жайлы кішкене бір. Барлық пайғамбарлық дерлік егінмен айналысқан, мал бағумен, кәсіппен айналысқан пайғамбарлар бар. Адам алейхиссалам егіншілікпен айналысты дейді. Дәуіт алейхиссалам темір ұстасы болды. Нух алейхиссалам ағаш ұстасы болды. Муса алейхиссалам қой бақты. Пайғамбарымыз алейхиссаламды қой баққан, кейін саудамен айналысқан. Бұның барлығы, яғни бұл пайғамбарлардың өмірінен алып қарайтын болсақ, жұмыс істеу керектігін бізге көрсетіп отыр. Пайғамбарлар адамдарға үлгі ретінде келген. Олар жұмыс істемей ақ Алла Тағаланың ырыс нәсібесін мол қылып жеткізіп берсе болатын еді, бірақ Алла Тағала адамдарға үлгі болу үшін, еңбек ету керектігін білдіру үшін жаңағы осылай кәсіп істеуді бізге көрсетіп отыр. Енді адамзаттың ішіндегі ең тақуасы бұл пайғамбарлар.
Аллаға ең жақының. Пайғамбарымыз да өзінің бір сөзінде сендердің іштеріндегі адамзаттың ішінде ең тақуасы менмін деген. Менен асып кетпеңдер, яғни жұмыста қандай істер болмасын, жаңағы қатты фанатизмге беріліп, діни фанат болып жаңағы мынау христиандарда немесе мына буддизмде монахтар бар. Жаңағы сол діндарлары бар. Олар бір таудың ортасында немесе орманның ортасында бір сондай шалғай елден бір алыстау жерде, жырақ жерде ғибадатханалар тұрғызып, сол жерде тек қана құлшылықпен айналысады. Ислам діні бұл нәрседен бізді қайтарады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бірде мешіттен шықпай жүрген бір жігітті көреді. Күндіз үнемі мешітте жүреді. Сосын бір жұмыс істемейді. Күндіз күнде мешітте болады. Сосын шақырып алады. Сонда сенің балашағың бар ма? Деп сұрайды. Иә, бар. Сендердің несібелерің кім тауып берді? Сен несібеңді қайдан алып жатсың? Нәпақаңды қайдан тауып жатсың дейді. Сонда менің ағам бар дейді. Ағам жұмыс істейді. Сөйтіп ол тапқан табысын екіге бөліп, жартысын өзінің бала шағасына, жартысын маған береді дейді. Сонда ахука хойрум мин, сенің бауырың сенен жақсы екен дейді. Құлшылықта да қай тұрғыдан алғанда да сенен артық екен дейді. Сенен озып тұр дейді. Сен азаннан кешке дейін мешітте жаңа құлшылық етіп жүрсің, бірақ сенің бауырың азаннан кешке дейін еңбек етіп адал табыс тауып жүр, және бала шағасын бағып жүр, оның сауабы сенікінен көп екен деп, артық екен деп айтқан. Басқа бір сондай оқиғалар болған. Мынау жалпы жұмыссыздық, еріншектік, жалқаулық енді бұл табыстан қияды. Адам табыссыз болады. Табыссыз болғаннан кейін адам жігерсізденеді. Құлшыныс азаяды, жаңағы сондай ұнжырғасы түсіп, өмірден түңіліп, былайша айтқан кезде ұнжырғасы түсіп жүреді. Сонда Хазірет Ғұмар радиаллаһу анху бірде бір сахабаның сондай басын салбыратып, ұнжырғасы түсіп кетіп бара жатқанын көреді де, қасынан жақындап, қамшының сабымен иегінен көтереді. Басыңды көтеріп тік ұста дейді. Исламды бұлай өлтірме дейді. Егер адам мысалға жұмыс істейтін болса, кішкене сергек жүреді. Сосын жұмыс істеген адамның табысы болады. Табысы болған адамның ертеңге деген сенімі болады. Сенімі болады. Жақсы, рахмет. Хабарласқан телекөрермен бар екен, сұрағын тыңдай кетсек. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Қандай сауалыңыз бар? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Мысалы, бір адам өмірінде бір іс істесе өзі, сол ісіне өкінсе кейін, оны қалай деп қабылдауға болады? Ол Алланың ісі деп па, әлде өзімнің мысалы білместігімнен болды деп қабылдай ма адам? Соны білейін деп едім. Рахмет сауалыңызға. Тағы бір сұрақ бар екен, кешіріңіз. Тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды да қоя беріңіз. Саламатсыздар ма, мен қойын деген сұрағым, менің балам қазір 5 айлық, көктемге қарай 6 ай болады. Содан кейін жұмысқа шығайын дегенмін, бірақ енді шариғат бойынша 2 жасқа дейін баланы емізіп отырғызу керек екенін білемін. Бірақ сонда да жұмысқа шықсам деген ойдан, бұған қалай енді күнде қалай болады? Рахмет. Рахмет. Енді тақырыптан сәл алшақ сұрақтар екен, бірақ енді жалпы енді жаңағы бір өткен іске өкіну деп жатыр ғой. Сол мен өзімнен көрем ба, Алладан көрем ба деген секілді. Енді жалпы жаңағы айтылған хадисте біз жаңағы жоғарыда бір хадис айтып кеттік. Егер бір сондай бір қиыншылыққа тап болып жатса, сәтсіздікке ұрынып жатса, қап былай істегенімді, былай істегенімді демесін. Алла тағаланың қалауы болды. Тағдырымдан осындай нәрсе жазылған екен. Болды, ол кетті. Оны ол тағдырынан көрсін. Басқа екінші бір кінәлі адамды іздемесін дейді. Енді әлбетте мысалы біз істеген күнәмізге, кемшілігімізге қайғыруымыз керек, өкінуіміз керек. Кешіріледі ғой. Сонда сол істеген егер күнәсі болса, ол кешіріледі. Ал енді Құранда айтады, жаңағы мен асабака мин хасанатин фа мин Аллах. Кімге бір жақсылық болған болса, ол Алла Тағаладан дейді. Ал кімге бір жамандық келген болса, ол өзінің нәпсісінен дейді. Яғни адам көбінесе өзінің іс-әрекеті арқылы өзіне жамандықты шақырып алады. Енді екінші мәселеге келетін болсақ, әлбетте егер мүмкіншілік бар болса, баланы 2 жылға дейін емізген дұрыс. Сонымен қатар енді әйел кісілер негізінде шариғатқа келетін болсақ, енді бұл біз зайырлы мемлекетпіз. Зайырлы мемлекетте ер адамда, әйел адамда құқығы бірдей. Бірақ исламға келетін болсақ, баланы жаңағы әйелін, отбасын асыраушы ер адам. Ер адамның тікелей міндеті. Егер әйел адамда сондай бір
кәсіптің маманы болса, сол өзінің әйелдің табиғатына лайық, сондай бір жұмыс болатын болса, әйелдің істейтін бір жеңіл, мысалы, мұғалімдік бола ма, жоқ әлі дәрігерлік пе, немесе сол секілді. Яғни әйелдің табиғатына жақын сондай бір жұмыс болатын болса, шариғат одан істемесін демейді, істесін дейді. Бірақ негізі абзалы, үйінде отырып, бала шағасын бағып, күйеуінің тапқан табысын орнымен жұмсап, ысырап қылмай, жақсы тәлім тәрбие беру ол негізгі міндеті. Бір үш жалқау талдың түбінде жатып, біреу айтады дейді ғой, шіркін алдыма піссе деп. Сөйтсе екінші жалқау айтады дейді, шіркін аузыма түссе деп. Сөйтсе үшінші жалқау жаңағы қайтып ерінбей айтып жатыр еді деп айтады дейді. Осы сөздер қайтып ерінбей айтып жатыр мына сөздер деп айтады. Сол сияқты жалқаудың әр түрі бар ғой, енді ол бөліне береді. Кейде мынау отбасында да бір ер адам жұмыс істеудің орнына әйелдің мойнына мініп алып бір масыл болып сондай жағдайлар кездессе, осылар бір ажырасудың статистикасы қазір көп дейміз ғой, осыларда бір сол статистикаға өзінің бір залалын тигізіп жатқан жоқ па, қалай ойлайсыз? Сосын ағамызға тағы толықтырады. Шынында да ол қатты әсер етіп жатқан сияқты отбасының бұзылуына, ажырасуға. Көбіне мысалы ер адамның сондай ізденбей, еңбектенбей, құр қол жаңағы жатып алып ұнжырғасы түсіп, немесе төсекке бір жатып алып басын көтермей қоюы, енді қазір өмірімізде өте көп кездесіп жатыр өкінішке орай. Бірақ енді олардың барлығына айтар бір ойым, адамды қашанда өзін өзі қамшылап тұру керек, алдыға қарай сергек көзбен қарау керек, Алладан үміттену керек, Алладан қорқу керек деп ойлаймын. Аллаға деген қорқыныш, бір тәуекел шынында да бізді алға сүйрейтін нәрселер. Мысалы Алланың ризалығын ойлау деген, Алланың ризалығы үшін бала шағасына нәпақа тауып беру, ол әрине ең үлкен бір керемет құрметті нәрсе. Соған егер шынында да ойланса, шынында да тығырықтан шығуға Алла Тағала бір көп мүмкіндіктер береді деп ойлаймын. Мысалы қарасаңыз, діни әдебиеттерден кейін көп оқылатын, орысша айтқанда мотивирующий дейді, қазір кітап дүкендерінде көп сондай кітаптар сатылып тұр. Адамды алдыға талпындыратын, ұмтылуға, жігерленуге, қайратты болуға, бір істі бастауға деген көп кітаптар бар. Бұл солардың барлығын қарап отырсаңыз, мына енді өмірден алған мысалдар, барлығы қарап отырсақ, менде бір 40 доллар ғана болған, қалам саттым дейді, одан түкте таппадым дейді, 40 долларынан мүлде айырылып қалдым дейді, бірақ екіншісінде мен қағаз саттым дейді, үшіншісінде мен арба итердім, арба сатып алдым деп дейді, басталады көбі. Бірақ қандай бір тығырыққа тірелсе де, жұмыстары өнбесе де, бірақ олар қайтқан жоқ. Керісінше кризис деп жатамыз ғой. Иә. Күйзеліс соларға жақсы жағынан әсер еткен болып тұр ғой. Иә. Мысалы бір қағаз шығаратын үлкен бір кәсіпорын, орында жаңағы клей дейді ғой, қазір желім өте көп мөлшерде қалған екен де жаңағы желім. Енді соны не істейміз, мына лақтырамыз ба, бұл пәленбай ақшаға сатып алынған нәрсе еді ғой деп ойлана келе, қазіргі мына стикер деген нәрсе сол кезде шыққан екен. Жабыстырайтын. Кішкентай ғана жабыстырып алып, соны бірдеңе жазып қояды, қазіргі компьютердің бетіне жабыстырып қоямыз ғой мәселен. Кейін сол кәсіп қаншама пайда алып келді, қанша адамға пайдасын тигізді дегендей. Сондықтан осындай ізденістің нәтижесінде тіпті қоғамда дамып жатады. Шын егер қаласа адам, алдыға қарай ұмтылса, оның жемісін Алла Тағала береді деп ойлаймын. Жақсы. Жалпы тағы бір телефон бар екен, рұқсат болса қоссақ. Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен де сұрайын деп едім имамнан, енді бұл жалқаулықтан қазір еркектер көп жалқау ғой. Соны қалай ажыратуға болатынын, қалай дұға жасау керек, соны айтып берсе имам. Рахмет, Алла разы болсын. Біздің бағанағы сұрағымыз. Иә, сол қайта келдік. Бұл жаңағы бір жағынан жаңағы сіздің алғашқы қойған сұрағыңызға жауап беріп, байланыстырып кетейін. Енді біз мешітте істегеннен кейін қазір көптеген біздерге осындай өздерінің күйзеліске түсіп келеді адамдар, немесе бір тығырыққа тіреліп келеді. Немесе бір осындай отбасылық жағдайларменен келеді. Солардың енді кейбірлері көпшілігінде дерлік ер адамдар жұмыс істемейді, әйелдер адамдар келеді, шағымданады. Неге сондай болып жатыр? Ер адам жұмыс істемейді, мен сауда жасаймын дейді, немесе тағы басқа сондай, мен соны менің айлығыма қарап, соны ішіп жеп жатыр. Енді мен сонымен ажырассам, менің ақымды бермей жатыр, немесе еркектік өзінің міндетін орындамай жатыр. Сол шариғатта қалай болады деп. Шындығында енді негізі ар-риджалу қауамуна аля-ниса, Құранда Алла Тағала айтады, шындығында ер адамдар әйелдеріне басшы. Неге ер адам әйеліне басшы? Неге әйел адам емес? Сонда ислам дінінде әйел адамды кемсіту бар ма? Немесе ислам дінінде сол жаңағы гендерлік саясат, жаңағы қазір
мысалы бізде зайырлы мемлекет, біз ер адам мен әйел адам тең деп екеуін теңдестіріп қойдық. Бірақ енді ислам дінінде сондай бар ма? Жоқ, ондай емес. Керісінше Алла Тағала айтады. Өйткені неге ер адамдар әйеліне басшы? Өйткені ер адамдар өзінің мал-мүлкін дүниесін жұмсайды, және әйел адамды өзінің қорғанына алады. Қыз бала деген туылғаннан бастап тұрмысқа шыққанға дейінгі аралықта тәрбиесіне, ішіп-жейтін тамағына, киетін киіміне барлығына жауап беретін ата-анасы тұрмысқа шыққаннан бастап сол ата-анасының мойнындағы жауапкершілік күйеуінің мойнына жүктеледі. Осы жауапкершілік үлкен болған себептен үйдің басшысы еркек болып саналған негізінде. Сол үшін негізінде ер адамның негізгі міндеті сол. Ол жұмыс істеу керек. Асырап сақтау керек. Балашаған егер ол не алмаса, жұмыс істемесе, ол, значит, ол ислам дініндегі өзінің міндетін, мұсылмандық міндетін атқарып отқан жоқ. Енді біздегі тағы қазақтарда бір бар, біздің менталитет дейміз ғой, біздегі бір біздің халықта көбінесе ауылдық жерде де кездеседі. Мынау біздер қыз баласын жақсы көреміз, қыз баласын оқытамыз. Қыз баласы енді көп кішкене ер адамға қарағанда шерақтау болады да. Жоғары оқуын оқиды, бірақ көбінесе олар балалы болады, отбасы жағдайымен жұмыс істей алмайды. Ал ер балалар, бұл ер бала ғой деп, бұған бола береді, оқымаса да бола береді деген жаңағы ата-анадан да кемшілік кетеді. Кішкентай кезінен сол баланың жетілуіне кішкене не бермейді. Кішкене сол түрткі болмайды ата. Үйрету керек, жұмсап үйрету керек, оқытып үйрету керек. Негізгі ол ертең бала шағаны асырайтын ер адам ғой. Ал ер адамды отбасыда дайындалмағаннан кейін ол жаңағы әкесі мен шешесінің, әкесі мен жаңағы анасының баласы болып, әке шешесін еркелеген секілді, тағы да үйленгеннен кейін әйеліне еркелеп, әйелім жұмыс істеп жатыр ғой, құдай қаласа жетеді ғой деген секілді, сондай неге салынады. Бірақ бұл ислам дінінде бұл өте қате нәрсе. Бір кісі айтып еді жаңағы, мәселен үйдің тәрбиесіне келгенде, балалардың тәрбиесіне келгенде, оларды да жұмсап қойып, бос уақытын қалдырмау керек дейді. Жұмыстан келгенде ана аяқ киімдерді реттеп қой, ана кітаптарыңды дұрыстап орын-орнына қой, сабағыңды орындап қой деген сияқты. Сосын балалармен ақылдасып та тұру керек дейді да, маған қатты ұнағаны. Мәселен шақырып алды, кішкентай бала, 5 жас, 6 жас. Балам ертең бір теледидар алатын еді, соны қай жаққа қойған дұрыс деп сұрады дейді. Неге сен біліп тұрсың дейді, қай жаққа қоятынын. Бірақ ана бала саған бір ақыл қосам деп өзім бір сәл жаңа ағамыз айтқандай өзін жігерлендіреді екен да. Дұрыс айтасыз. Мына Оспанхан Әубәкіров деген сатирик ақынымыз болған өмірде, сол кісінің баласы үнемі балабақшаға бармаймын деп жылап бармайды екен. Көшеде кетіп бара жатқан кезде үнемі жылап бара жатады екен. Бір күні жылап жүрген баласы алдыға түсіп алып тұрып, балабақшаға алдына, әкесінен алдынан шығып алып асығып бара жатыр деді. Анау көшедегі дос сұрапты, осы еке, ана балаңызға қандай ақыл істедіңіз, не істедіңіз, әдісті қандай қолдандыңыз десе, қазір қайтып бара жатқанда айтамын депті, баланың көзінше емес деп. Сол баласын балабақшаға апарып тастағаннан кейін келіп айтыпты. Мен мына ұлыма дейді, күніне бір рубльдан беріп отырамын, бір сомнан. Тәрбиешісіне беріп қоямын дейді. Тәрбиешісі балабақшадан қайтар кезде, пәленше бала, сен бүгінгі мынау қызметің балабақшаға келу болатын. Мынау сенің кешке дейінгі мынау еңбегің сенің. Мынау ата-анаңа сен бір нәрсе алып бересің ба, керегіңе жаратасың ба? Мынау ақша саған деп бір сом береді екен, соны әкесіне бірден береді екен. Әкесі мақтайды екен. Ой бала апаным, сен бізді асырап жатсың. Сен қандай бізге бір үлес қосып жатсың отбасылық бюджетімізге. Азаматсың сен деп қояды екен. Сөйтіп оған жәдегі мақтанған әкесінің мақтау естіген бала қандай? Төбесі көкке екі ақ елі жетпей, үйіне қайтады ертеңде таңертең тұра салысымен балабақшаға тағы да асығады екен. Жәнегі бір сомында тәрбиешіге тағы беріп қоямын дейді, тәрбиеші кешке кетерде тағы балаға береді дейді. Және ынталандыру керек дегеннен шығады ғой. Осындай нәрсе үнемі отбасында жүріп отыру керек деп ойлаймын. Баланы біз ынжықтыққа емес, еңбекқорлыққа, қайратты болуға, намысты болуға үйретуіміз керек. Бала кезде. Бала кезде. Бізде сол, ата-ана деген балаға жаны ашып, қой, жақсы көресің ғой, барлық ата-ана жақсы көреді. Сол жаңағы ұйқысы қансыншы, не алсыншы деп, жаңағы соған жақсы болсыншы деп ойлаймыз, бірақ керісінше біз балаға зиян келтіргенімізді білмейміз да негізінде. Ал бұрынғы кеңес дәуірінде жаңағы Құдай жоқ дегенменен ол уақытта жас болсын, жаңағы кішкентай бала болсын, барлығын өзіне жараса жаңағы еңбекпен баулып қоятын, жаңағы қоғамдық жұмыстарға баулайтын, сөйтіп мынау адам кішкене жұмысқа бейімделетін. Енді жаңағы кісінің сұрағы жауапсыз қалып кетті, жаңағы мен кесірліктен, жалқаулықтан қалай құтылсақ болады деген. Пайғамбарымыз алсам бұл жайында да айтып кеткен. Өзім бір хадисінде айтады, адам баласы ұйықтаған кезде адамның желкесінен үш түйін, шайтан үш түйін түйіп кетеді дейді. Үш түйін. Әрбір адам баласына, мұсылманға
үштен түйіп кетеді. Егер ол таңертең тұрған кезде Алланы зікір етіп, бисмилла, Алланың атымен деп Алланы зікір етіп тұрса, оның бір түйіні шешіледі дейді. Және дәрет алса, тағы бір түйіні шешіледі, екінші түйіні шешіледі. Және намаз оқса, үшінші түйіні шешіледі, ол кешке дейін сергек жүреді дейді. Енді бұл намаздың өзі қараңыз. Бұл Құран-ы Кәрімде инна ас-салата канат алял муъминина китабан мауқута. Мауқута дейді. Мағынасы шындығында намаз белгіленген бір уақытта парыз болды дейді. Намаздың өзінің бір уақыты болуы. Бізді бір дисциплина дейді ғой, бір тәртіпке үйретіп жатыр. Бұл бұған да жаңағы Құранда айтады: "Фавайлул мусаллин". Жаңағы сондай намаз оқығандарға қандай өкініш? Олар намазда тұрған кезде жалқауланып немқұрайлықпен намазын оқиды. Немқұрайлықпен намаз оқығандарға қандай өкініш дейді. Сонда бұл жалқаулық адамды немқұрайлылыққа алып келеді. Сосын егер біз жаңағы сол айтқандай зікірменен, дәретпенен уақыт намазымызды уақытылы оқып жүрсек, бұның өзі біздің жалқаулықтан айырылуға, арылуға себепші болады. Одан кейін пайғамбарымыз саламның Аллаһумма инни аузу бика минал ази вал касал. Ей Алла, мені осы әлсіздіктен, дәрменсіздіктен және осы жалқаулықтан сақташы деп Алла дұға еткен. Дұға жасау керек. Дұға жасау керек. Жаңағы намазға ерте оянған. Жалпы Саят, қалай ойлайсыз, осы жалқаулыққа не нәрселер себеп болады? Бұл жайдан жай пайда болатын нәрсе ме, әлде бұл бір ген қолайтын нәрсе ме, жаңағы ата бабамыздан келетін нәрсе ме, әлде бұл жүре жүріп қалыптасатын нәрсе ме? Не себеп болады оған? Мен енді ойлаймын, жалпы тұқымда қолауы мүмкін бе деп ойлаймын, енді өзім пікірім. Себебі кез келген адам бойындағы қасиеттер ата анасының бойынан келеді ғой көп нәрсе. Сондықтан кейде баласының бір кемшілігін көріп қалған ата ана өзін бойынан іздейді кемшілікті. Демек мен бір жерден бір қателік жібердім, демек менің бір мынандай бір болмайтын бір мінезім қалай кетіп қалуы мүмкін балаға деген сияқты. Кейде ол енді жүре барды да пайда болуы мүмкін. Себебі жаңа ағамыз айтқандай, өмірге келгеннен кейін қоғамы әсер етіп, жүрген ортасы әсер етіп, әрине бірінші адамға сол ортасы әсер етеді ғой. Сол егер жақсы адам ортасын өзі жасайды, жақсы ортаны өзі жасай біледі, жақсы адамдармен араласады. Енді жаңа бір көрерменіміз де сұрап қалды ғой, енді осымен қалай күресудің жолдары бар деп. Әрине күресудің жолдары өте көп, мен енді өз басымнан айтайын. Құран оқыса, қазақша мағынасын мысалға, е? Құран адамға керемет шабыт береді. Күш қуат береді. Мүмкіндіктерін ашады. Сергек қылады адамды. Жан жаққа бір бұрын білмей жүрген, сезбей жүрген нәрсені сол Құраннан кейін көп адам сезінеді. Жан жағына басын сілкіп жаңағы дұрыс көзбен қарайды, сергек көзбен қарай алады. Осы бір адамға бір үлкен үміт сыйлайды. Алдыға қарай талпындырады, үміттендіреді, сенімің мықты болады, жігер күшің көбейеді. Сонымен қатар ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям өмірбаянын оқу. Түрлі мысалы қарасаңыз, азғантай уақытта қаншама үлкен ұлы істерді бітіргені, қандай нәрселерді соңынан ғибрат қылып кеткені. Оның барлығы бізге үлкен үлгі. Және кейбір тұлғаларымыз біздің өмірімізде болып жатқан. Мысалы Сұлтан Махмұт Торайғыровты айтамыз. Азғантай жасында көп нәрсе бітіріп кеткен. Шоқан Уәлихановты айтамыз. Жасында ғана жалт етіп, жұлдыздай ғана жарқ етіп қалған. Бірақ қандай артында еңбектер қалдырды. Әр түрлі салаларда қалдырды. Осындай белгілі тұлғалардың да өмірлері бізге үлгі өнеге. Бір қызығы, адам кейде пайдасы жоқ нәрселерге ерінбейді екен да. Мәселен, сериал көруден ерінбейді, бір әңгімелесуден, біреуді ғайбаттаудан, өсек айтудан ерінбеуі мүмкін да. Бірақ соған қарағанда бір адам ойсыздықта бір ерінбейтін болып тұр ғой, иә, қалай білесіз? Жаңағы киімі көктік, жаңағы қарны тоқтық, тамағы тоқтық, киімі көктік, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын дейді абай атамыз. Енді бұл жұмыссыздықта, жұмысы жоқтықта, қарны тоқтықта жаңағы нәрселерге алып келеді. Жаңағы адам бос қылып қояды адамды. Егер адамда үнемі бір негізінде мен өзімден байқағаным, адам баласына бір қиыншылық болған кезде, бір қысылтаяң кезде жүрген кезде адамның бір жағынан болашаққа деген ұмтылысы күшейеді. Адам өзін өзі қайрайды, одан кейін мынау Аллаға деген сенімі де артады. Егер ол сенім, Аллаға сенетін адам болса, иманы күшейеді. Алладан сұрайды, одан кейін өз әрекет жасайды. Енді жаңағы
керісінше адамда ешқандай қиыншылық болмаса басында, барлығы оңай келіп тұрса, барлығы жетіп тұр ғой деген сияқты, өзін бос ұстап, сол уақыт өте келе, уақыт өте келе сол жаман әдетке айналып, кейін ол жалқаулыққа ұласып, ол жаман бойынан арылмайтын қасиет болып кетуі мүмкін да. Сөйтіп әдет болып, сонымен құрып кетуі мүмкін ғой. Жақсы, Алла разы болсын, мына елбасымызда өткендегі жолдауында да, жыл сайынғы жолдауында біз әлемнің бәсекеге қабілетті 30 елінің қатарынан көрінуіміз керек деп жатыр ғой. Егер көп ұйықтайтын болсақ, біз қашан кіреміз деймін де оған. Демек, біз белсенді болуымыз керек, жалқау болмауымыз керек. Әлбетте, біз көпке топырақ шашып жатқан жоқпыз әрине. Бұқара халық болғасын, оның арасында жалқаулар да болады, белсенділер де болады. Сол жалқауларына сәл шабыт оятсақ деген үміт қой. Тағы бір телефон бар екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, сұрағыңыз қандай? Саламатсыздар ма, мен Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Мен сұрайын деген имам кісіге сұрақ қояйыншы деп едім. Осы мен намаз оқығым келеді, бірақ бастай алмай жүргеніме бір жыл болды, бірақ ниеттенем жалқаулық баса береді да. Бірақ үйге құран қойып қоямын, а егер құран қоймасам жаңағыдай ашуланып сөйтіп неғып кетемін да. Осы намаз бастау керек болып жүр өзіме, ниетім өте күшті, бірақ соны жалқаулық басып кете береді. Осыны қалай жеңсем болады екен? Жақсы, рахмет сізге, өте жақсы сұрақ. Арабтардың бір керемет мақалы бар: «Мән ла юхиббу сауд аль-джибал фа хуа яишу абада ад-дахри байн аль-хуфар» дейді. Яғни бұның мағынасы, кімде кім таудың асқар шыңына шығуды қаламаса дейді, оның барлық өмірі шұңқырда өтеді дейді. Құдықта, шұңқырда өтеді. Егер сіз мысалға, адамда бар енді, мысалға біз күйбең тіршіліктен кішкене кейде шаршаймыз, қаланың жаңағы күйбең тіршілігінен. Бір шетке шығып, сондай бір тауға шығып демалғымыз келеді, таза ауамен демалып, бойды сергіткіміз келеді. Бірақ енді сіз соны солай істеңіз келді де, ниетіңіз бар, бірақ әрекет жасаған жоқсыз. Ол тауға шығу үшін оған бару керек, жүру керек деген секілді, әрекет жасау керек. Сол секілді адам шыңға шығып, таудың басына шыққысы келмесе дейді де, өзінің шыққысы келмесе, онда оның өмірі шұңқырда өте береді деген секілді. Енді адамда мысалға Құранда айтады Алла тағала: «Инна салата танха анил фахшай вал мункар». Шындығында намаз адамды арсыздық пен жамандықтан тыяды. Намаз адамға пайдалы, ол денсаулығына да пайдалы, бұл дүниесіне де, жұмысының жүруіне де, ақырет ертең Алланың алдына барғанда да оның Алланың алдындағы жүзі жарық болады. Бұл намаз деген өте жақсы, өте пайдалы, қай жағынан алып қарасаңыз да. Ал енді сол пайдалы нәрсені өзіңізден тыйып, жай ғана ниет қылып қойып, оқимын ғой, оқимын ғой деп жүре берсеңіз, ол еріншектің ертеңі бітпес деген секілді, сол сіз бір жағынан өзіңіз шайтанның арбауына түсіп, әлі уақытың бәрі, әлі жассың, сен жүре тұр, үлгересің деген секілді азғыруынан еріп жүре берсеңіз, оны жүре бересіз. Сол үшін пайдасын дұрыс түсінбеуде де болып тұр ғой. Пайдасын дұрыс түсінбеуде де болып тұр, одан кейін мақсатты өзіне қоя білу керек, өзін жігерлендіру керек. Сол үшін жаңағы барлық бес уақыт намазды бірдей оқып кете алмаса да, бірінші жаңағы өте қиын болатын болса, таң намазынан бастасын. Сосын жайлап өзінің реті келген қалай оқи алады, солай оқи берсін, жай-жай мұсылман болу әсте-әсте дейді, жайлап оқып кетеді иншалла. Андай бір сөз бар емес пе? 100 жыл қараңғылық басты дегенше тұрда бір шамды жақ дейді ғой. Сол сияқты әр адам өзінің бойындағы сол үміттің шамын жаға білу керек. Ақындарымыз айтқан екен: «Келіспеймін қазақ жалқау деуге, мен қайдан шыққан өтірік сөз бұлдаға, қазақ жалқау емес мүлде ол» деген өзі жалқау адамдардың сылтауы дейді. Қарап отырсаңыз, бізде бір кері пікір қалыптастырып алғанбыз ғой: қазақ жалқау, қазақ тойға кешігеді, қазақ андай, қазақ мұндай деп. Сол неге өзімізді төпекшіте береміз? Неге біз қазақ белсенді, қазақ мықты, қазақ сәл талпынса бәріне жетеді деген сөз неге көп айтпаймыз? Осыны қалай сындыруға болады? Біз енді, біздің қазақ халқы еш халықтан кем емес. Мынау қазір еңбекқор болып жүрген алдыңғы қатардағы елдеріміздің ешқайсынан кем емес деп айтамын. Біз енді өзіміздің сол еңбекқор адамдарымызды, тұлғаларымызды, соларды үлгі қып көрсете білуіміз керек. Және біздің ондай керенау енжарлықтарымызды, ондай жалқаулықтарымызды, мысалы оны көп ұрпаққа өтіп
оны айтқан сайын ол ұрпақтың бойында біз жалқаулықтың дәнін егіп жатамыз. Сондықтан ол қазақ ешқашан жалқау болған жоқ деп есептеймін. Ол жалған сөз ғой негізі. Енді біздің тарихымызда, жалпы өмір салтымызда көрініп тұр ғой. Қашанда табиғатпен етене араласамыз, мал мен егіншілікпен етене араласқаннан кейін ол қазіргідей завод фабриканың жоқ кезі. Оның барлығын қолмен атқарды біздің ата-бабаларымыз. Қандай үлкен еңбек, үлкен күш қайрат, қажыр қайрат болды. Сол ата-бабаларымыздың, тіпті аналарымыздың қандай. Тіпті жай ғана бір ауылға қазірде бір барып қалыңызшы. Ер азаматтары трактордан түспейді, немесе қолдарында үнемі аспаптары болады, түрлі құралдары болады. Аналарымыз біресе сиыр сауып жатады, әрі балаларына тамақ жасап жатады, әрі сүйтіп жүріп бала шағасын тәрбиелеп жатады. Және кешке қарай балалармен отырып ертегі айтатын немесе әңгіме оқитын да уақыт табады. Жақсы, осы ретте тағы бір айта кететініңіз, еріншектікке тағы бір себеп болып жатқан нәрсе мына техниканың да тым қатты дамып кетуі секілді. Себебі қазір қол күшімен көп нәрсені жасамасаңыз да болады. Ыдыс аяқты өзі жуып жатыр, кірді өзі жуып жатыр. Телевизорға тұрмай ақ қойып пультті басасың болды деген сияқты. Машинаның бәрі жаңағы бүкіл автоматтандырылған дейді ғой жаңағы. Жаяу баратын жерге көлікпен бара салып жатады. Көлікпен барамыз, көп тұрмаймыз, семіздік деген нәрсенің бәрі осыдан шығатын шығар мүмкін. Тағы бір сұрақ бар екен, мүмкіндік болса, енді уақытымыз өте тығыз, тағы бір сұрақтарға жауап беріп, сонымен қорытындыласақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Күйім қасапшы. Сөйтіп дәретін алып, бисмиллахын деп бауыздайды малды. Сол, ол тірі жан ғой, соған жаныма сөйтті, мүмкін Алладан сұрайтын тағы бір дұғасы бар оның. Мүмкін тағы да бір кінәсі қандай оның, соны жаным ашып соны сұрайын деп едім, сол кінәсі бар ма соның? Жақсы, рахмет сізге. Тағы бір телефон бар екен. Ассалаумағалейкум, құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Алло, бір сұрағым бар еді. Осы ата-анамның бір несімен сұрақ жұмысқа кіріп едім де, ата-анам жұмысқа кіргізіп, бірақ ол салада көп мен қызмет ете алмаймын сол. Енді көбіне көп осы басшылармен сөйлесіп қалып жатамын, өзім бір кәсібімді ауыстырғым келеді де. Бұл жөнінде не айтасыз? Бір өте жақсы сұрақ, алла разы болсын сізге. Кеңес алайын деп едім. Рахмет, рахмет аға. Аға, уақытымыз өте тығыз, сол үшін қысқаша ғана жауап берсек, бірінші сұраққа байланысты жаңағы енді. Енді иә, ол енді Құранда да айтылады ғой. Сұрақ екен. Бисмиллахи, Аллаху акбар деп Алланы зікір етіп, мал шалынса ол адал. Енді бұл да кәсіп, қасапшылықты да істеу керек. Енді ол одан Алла тағала қайтармаған, егер ол жаман кәсіп болса, Алла тағала оған тыйым салар еді. Оны рұқсат еткен. Ол кісі болмаса басқа біреу. Иә, басқа біреу істейді. Енді ол Құран-ы Кәрімде Алла тағала уазалнана халахум фамин харакубухум ва мин хаякулун. Мен сол жан жануарларды, жаңағы хайуан, жаңағы малдарды біреуін сендер міну үшін, енді біреулерін олардың етін жеу үшін, оларды пайдалану үшін жараттым дейді. Негізі олардың, жан жануардың мақсаты адамдарға қызмет істеу. Алла тағала оларды біз үшін жаратқан. Сол үшін ол Алла тағаланың бізге берген нығметі, бұны сол жағынан қарау керек. Енді ол кәсіпті де істеу керек. Жақсы, екінші сұрағын қойды. Енді бір жерде ұзақ жұмыс жасайма, бір сөзге келіп қаламын, жұмысты ауыстырғым келіп тұрады осы дейді. Жалпы адам баласы өзін қалаған жұмысын атқарған дұрыс деп ойлаймын. Көңілі соққан, ұнатқан. Себебі бақыт деген түсініктің өзі үйіңнен жұмысқа аттанып бара жатқан кезде қуанышпен шығу. Асығып шығу ғой, былайша. Асығып шығу жұмысқа деген. Және жұмысынан қайтқан кезде де сондай бір үйіңе асығып жетем деген сезім. Сондықтан өзің қалаған мамандықты атқарғанға жетпейді. Жар таңдауда, мамандық таңдауда шатаспау керек деп жатады ғой. Иә. Осының өзіне бір үлкен мағынасы бар. Яғни жаны сүйген бір мамандықты таңдап, сосын жаңағы осы аталарымыз ылғи айтып жатады ғой, адам бір жерден көгереді дейді ғой жаңағы. Сол бір жерде жұмыс істеп, кішкене еңбегі сіңсе, әйтпесе тіпті оның қаржысы, алатын жалақысы аз болуы мүмкін. Бірақ ол жұмысты ынтамен істеуінің арқасында ол өзі айлығын өзі көтеруі мүмкін алдағы уақытта. Жетістікке жетеді. Жетістікке жетуі мүмкін. Ең бастысы ерінбеу керек қой. Енді жұмыстың бәрі ұнай бермеуі мүмкін адамға. Иә. Сол салада бірақ шыңдалса ертеңгі күні ұнайтын шығар. Мүмкін сол саланың бір ең білгір маманы болатын шығар. Бір Алла біледі ғой мысалы. Енді біраз тақырыптың басын шалдық, біраз нәрсені айттыңыздар, Алла разы болсын. Хабарымызды қорытындыласақ, жалпы еріншектік деген дерт екенін айттық, оның жұқпалы дерт екендігін айттық, оның бір әдет болып адамға жабысатынын айттық. Енді осыдан қалай құтыламыз? Қысқаша ғана бір ауыз сөзбен сіз бастап. Абай атамыз айтқандай, күніне, аптасына, болмаса айына, жылына бір рет есеп бер дейді ғой қара сөздерінде. Сол есеп беріп отырсақ күніне, күнтізбемізге немесе күнделігімізге
атқаратын істерімізді, бүгін атқаратын нәрсемізді, ертең атқаратын істерімізді бәрін жоспарлы түрде жазып отырып, және оны істеген істерімізді белгілеп отырған кезде өзінде сондай бір ләззат қалыптасады адамда. Сол істі одан ары қарай атқаруға деген құлшынысы пайда болады. Сол сияқты кейбір мамандар айтып жатады, бір көптен бері істей алмай жүрген нәрсеңді бір рет істей алмағаннан кейін, екінші рет істей алмағаннан кейін үшіншісінде істеңіз дейді, және өзіңізді ынталандыру ретінде отбасыңызбен тамақ ішіңіз, немесе киноға барыңыз дейді, немесе көптен бері сатып ала алмай жүрген бір қымбат затыңызды алыңыз дейді. Ол да сізді алдыға қарай ұмтылдырады, талпындырады дейді. Рахмет. Қоғамда белсенді адамдармен, жаңағы жұмысты, кәсіпті жақсы істейтін адамдармен жолдас болу керек. Сосын жаңа айтқанымдай, әлбетте өзіне өзі есеп беру керек. Мен осы жерге келдім, мен не істеп жатырмын, мен қандай жетістікке жеттім. Мынау кім, ибн Умар, Умар радиаллаһу анһудың баласы Абдуллах ибн Умар айтқан екен, ертең өліп қалатындай, ертең дүниеден өтіп кететіндей ақыретің үшін амал жаса, құлшылық ет, мәңгі өмір сүретіндей осы дүниең үшін тіршілік жаса дейді. Сол үшін біз енді қандай керемет сөз. Бұл дүние мұсылман адам ол дүниесін ойлап, бұл дүниесін ұмытып қоймау керек. Бұл дүниені ойлап, ол дүниесін ұмытып қоймау керек. Екеуін де қатар алып жүру керек. Ертең алдың алдына барғанда бәріміз істеген ісімізге есеп бергеніміз секілді, бұл дүниеде де жаңағы сізге денсаулық беріліп жатыр, уақыт беріліп жатыр. Осының барлығына біз жауап береміз. Сол себептен Алла Тағала ертең осы берілген уақыттан, осы денсаулықтан, осы мүмкіншіліктен неге жұмсамадың, неге пайдаланбадың деп менен сұрайды ғой деп, жаңағы өзіне өзі кішкене жігерлендіріп, өзіне өзі есеп беріп отыру керек. Жақсы, сіздердің айтқан сөздерін алатын қорытынды, мұсылман бар мақсаты дүние болып, дүниеден басқаны ойламайтын адам емес. Мұсылман елге масыл, жатып ішер жалқауды емес дейді. Ислам өмір үшін ерінбей еңбек ететін, әрі ақыретке дайындығын қатар алып жүретін адамды нағыз мұсылман деп таниды деген екен ислам ғұламалары. Алла разы болсын хабарымызға келіп, маңызды ойларыңызды ортаға салғандарыңызға. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде эфирде болған Алматы қаласы Әл-Мәдина мешітінің бас имамы Бақытжан Көптілеуов және ақын ағамыз Саят Қамшыгер. Әрдайым өзімізді жігерлендіріп жүрейік, және Алладан осы жалқаулықтан пана сұрап жүрейік. Құрметті телекөрермендер, біз өздеріңізбен Алла қаласа келесі аптада қайта қауышамыз. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.